Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Мен бүгін киіз үйдемін. Ертең інімнің інімнің баласының шілдеханасы болады. Папаның інісінің баласы, ой, немересінің, в общем. Соның мынандай нәрселер, цезарьға жуайын деп жатырмын. Қазақи күшті ма киіз үйіміз? Ал менің көмекшім әбіржіп кеткен түрі. Мама, екінші көмекшім қайда? Осындай осындай адамдарды жинап алдық. Мынау нөмір екінші көмекші. Лақтырып кетті ғой, жақта таппай қалды ғой. Лақтырып кетті. Осыларды, в общем, біз істейін деп жатыр. Гаист қайда? Гаистке жібергенмін негізі сендерді. Келеді шығар. Кімге жіберейін дедіңіз? Ұмытып кетті ау. Ана жеңгеге ғой сен. Жоқ, ютубқа саламын ғой. Жаман. Саламын, неге салмаймын? Ал, достар, сәттілік тілеп қойыңыздар. Сестренкам екеуміз бәрін дайын деп жатырмық. Сәлем, достар. Біз киіз үйдің ішіндегі екінші дубль. Дубль екі. Көмекшілер көбейді. Мына жақта екеу қосылды. Міне. Бұл да Бұл да бұл блогер. Тиктокер. Мынау не, инстаграм жүргізеді. Инстагерусың. Ә, сен ше? Чакубай. Бір ауыз сөзіңіз. Мөлдіреген көз. Серьезный ғой тура. Мен ысқақ етеміз Сіз ше? ғой. Сіз ше? Ол музыкант қой. Е, бұл сен де тикток түсіресің ғой? Диджей дедің. Иә, түсіресің. Міне. В общем, цезарьдің мынасын турадық. Радуганы турадық. Мясо по-тайски осылай істеп қойдық. Қыздар молодец, осы қыздар істейін деп жатыр. Бәрін істеп жатыр. Мен ана жақта морковь бар еще, иә. Мына жерде морковь бар, оны екі жеңге істеп кетті. А ол вайф осы болып жатыр бізде. Ертең шілдехана, 400 кісі. Білмеймін, ол. Түсірем ба, түсірмеймін ба? Но мен бричкам, танысып отырыңыздар. Ана брачка дегенге енді былай келеді, артық ана былай келмейді өзі. В общем, осы, достар. Лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Сау болыңыздар. Сіздермен болған Асылбек Айкүміс және сестренкаларым мен брачкам. Ал, достар, біз кешкіге дайындық. Осы составпен кешкі негізінде салат жасап отырып дайындаламын. Ешкім қалмады осы үшеумізден басқа. Мына екеуі сенімді серігім болды, в общем. Бұлар радуганы турап жатыр. Мен цезарь істеп жатырмын. Бағана бір Кешегіден мен жүрміз. Иә, кешеден жүрміз сол. Кеше турап қойған, бітті ол. Тағы істеп жатырмық. Кешкіге. Кешегі Кеш- салдыңыз ба? Жоқ, салған жоқпын. Кешке 400 кіші. Маған соткам болған жоқ, обед деген түсіретін. Түспей қалды, в общем. Жан жақтан жинап аламын, ә? Сендерден жинап аламын ғой. Видео жіберіп қойыңдар маған. Пеш салып қойдық мына жаққа. Ажиотаж такой бізде. Былай, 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 былай. Жасауын жасап қойдық. Қазір бірінші отырған жоқ, әлі 9:30 болды. Біздің жақта кеш жиналады, кешкі қонақ. 10:30, 11-де отырамыз, сіздерде қалай? Содан 4-5-ке дейін жүреді. Ерте қайтқандар 3-те қайтады ғой. Сол, достар. Осылай, осылай. Мына жерде мынандайлар бар. Капкейки бар ана жерде. Осыларды саламыз. Ертең осы ыдыстардың бәрін таратуды айтсаңыздар. Бірақ мен қатысым жоқ. Мен қайтамын. Ертең өзіме кісі келеді өйткені. Сол, достар. Қазір тағы саламын. Бәрін жинап бір видео шығарамын. Жүзіңдей аударылған дүние, жүруші едің торқылдай, торғын белбеу бір байлай, әдейі іздеп келгенде сөйлесейік ыңғайлай. Былтырғы биылғай қолда жоқтың қиянай, ұстараның жүзіндей аударылған дүние, жүруші едің торқылдай, торғын белбеу бір байлай, әдейі іздеп келгенде сөйлесейік ыңғайлай, әдейі іздеп келгенде сөйлесейік ыңғайлай. Сестра, немерені бауыр беріп болсын, немерені тоқтамай шөбере сүйіңдер. Денсаулықтары мықты болсын, қызықтан қызық, осындай той дастархан көп болсын. Сол әннен кейін тегістей тұратын жайымыз бар, құрметтеп, қошеметтеп, қолпаштап отыратын жайымыз бар. Ал бәрекелді, сіздердің құрметтеріңізге тамаша бізден ән болсын. Ал кеттік! Таба алмай жүрмін ауылдан бүгін талайын. Өткен күндерге сағынышпенен қараймын. Құшағын жайып қарсы алып бізді тұратын. Аман болыңдар, ауылда қалған ағайын. Ауылға барам, ағайын туған. Обедте бұл үйде үлкен кісілер болды, оларды түсіруім керектігін соткам үйде қалып қойып, соғапа түсірілмей қалды. Кешкісін түсірген болатынбыз. Артынан өзіміз фотосессия жасап, фотоға түскен жайымыз бар сестренкаларымызбен бәріміз. Осы шілдехананы аман есен атқарып өткенімізге рахмет айтып, жеңгем мен ағам риза болып, сонымен қайттық қой түннің бір уағында. Еще оның алдында бір күн түнге дейін жүргенбіз. Бұның да жыры бітті. Күндіз аға жеңгелерімізбен, апаларымызбен фотоға түстік. Сестренкам жіберіпті, сосын на концовку сала салып жатқаным ғой. Негізі көп қызықтар болған, оның бәрі қалып қойды. Сау болыңыздар.